Сәлеметсіздер ме балалар, 134-ші сабақ теңгелер тақырыбы жалғасады. Бүгін біз күрделі теңгелерді шешуді үйренеміз. Бірінші тапсырма – есепті шығар. Оқушылар үйінде жас ғарышкерлер үйірмесі ашылды. Әр қайсынан 2 данадан 2 түрлі телескоп сатып алынды. Телескоптың бір түрінің бағасы 78900 теңге. Егер барлық саудаға 371800 теңге төленген болса, екінші телескоп қанша тұрады? Бірінші телескоп 78900 теңгеден 2 дана деп жазып қояйық шартын. Ал екінші телескоп неше теңге екенін білмейміз, ол да 2 дана. Барлығына 371800 теңге төленген екен. Бірінші амалын істейміз, бірінші телескопқа неше теңге төленді, соны тауып аламыз. 78900-ді 2-ге көбейтеміз. 157800 шықты. Енді барлық сумадан осы бірінші телескопқа төленген суманы алып тастаймыз. 214000. Ол 214000 екінші телескопқа бөлінгене одан да 2 дана. Ал 1 данасы неше тұратынын білу үшін 2-ге бөлеміз. Бұл кезде 107000 теңге шықты. Яғни жауабы екінші телескоп 107000 теңге тұрады екен. Немесе бір өрнекпен жазсақ болады бұл есепті. Мына жерге жазып көрсетейін. Мысалы 371000 барлық сумая екеуіне төленген. Одан алып тастаймыз. Бірінші телескопқа төленген сумманы 78900-ді көбейтеміз 2-ге. Сосын бұны барып бөлеміз 2-ге. Себебі мына ақшаның ішінен бізде 2 екінші телескопқа төленген ақша шығады. Оны 2-ге бөлсек, бізде бір телескоптың бағасы шығады. Сонда 107000 теңге шығады. Мысалы мына жерде амалдар көбейту. Бірінші амал, 1800 азайттық, ол екінші амал, үшінші амал бөлу. Соның барлығын бір өрнекпен осындай шығарсақ болады екен балалар. Екінші тапсырма, теңгелер құр, оларды шеш. А нұсқасы. Айна бір сан ойлады, оны 16 есе кемітті. Шыққан санды 15473-ке арттырып, 27857 санын алды. Айна қандай сан ойлады? Ал көрек, айна ойланған санды біз X деп аламыз, яғни белгісіз ол. Оны 16 есе кемітті дейді. Есе кемітті деген сөз ол бөлу. Яғни 16-ға бөлеміз. Сосын кейін шыққан санды дейді. Қандай да бір сан шығады бөлген кезде. 15473-ке арттырып дейді. Арттыру ол қосу. Ал есе арттыру көбейту. Мына жерде тек қана арттыру, сондықтан қосамыз. 15473-ті. Нәтижесінде қандай сан алды дейді? 25857 санын алды дейді. Яғни тең 27857-ге деген сөз. Ары қарай осы күрделіні шешеміз. Бірінші теңдіктің оң жағына мына санды өткіземіз. Бұл қосу азайту болып өтеді. Енді азайтуды орындаймыз. 12384 шығады. Ары қарай бізде қарапайым теңдеу, x бөлу 16 тең 12384 деп. Белгісіз бөлінгішті табу керек. Сол үшін бөлінгінің мәніне көбейтеміз бөлінгішті. Яғни 16-ны. Сол кезде 198144 шықты. X-тің орнына қойып теңдеуді шығарып есептеп тексеріп көргенімізде теңдіктегі жағы тең болды. Сонымен жауап 198144. Бұл бізде айнаның орны ойлаған саны. Келесі екінші есепте. Берілген оқиық, Болат ойлаған саны 1000 есе арттырды. Нәтижесінде 25000 мен 750000 сандарының қосындысына тең сан шықты. Болат қандай сан ойлады? Яғни қандай да бір сан ойлаған белгісі оны 10 есе арттырған. Сол нәтижесінде дейді, яғни тең деген сөз. 25000 мен 750000 қосындысына тең сан алды. Екеуін қосамыз 775000 шығады екен. Ары қарай x табу үшін 775000-ді бөлеміз 1000-ға. Үндер қысқарады, үшінде сонда 775 қалды. Орнына қойып тексерген кезде дұрыс шықты. Теңдік жағдай тең себебі. Бұл бізде Болаттың ойлаған саны. Келесі үшінші Б нұсқасында Арман ойлаған санын 16 есе кемітіп, нәтижесінде 18000 мен 15642 сандарының айырмасына тең санды алды. Арман ойлаған санды тап деді. Яғни қандай да бір сан ойлаған, ол бізде белгісіз 16 есе кемітті дейді, яғни бөлеміз. Нәтижесінде 18000 мен 15642 сандарының айырмасына тең сан алды дейді. Бір жазайтып аламыз, 2358 шығады. X табу үшін 2358-16 көбейтеміз, 37728 шығады. Орнына қойып, мына жерге тексерген кезде теңдік жағы тең болды. Яғни осы жауап дұрыс екен. Бұл бізде арманның орны ойлаған саны. Осылай біз теңдеулерді шештік. Төртінші тапсырма теңдеулерді шеш. Бірінші, 134545 азайту, x қосу 23.98. Бұл жерде балалар мына жақшаның ішінде тұрған ол бірінші қосылғыш болып саналады. Мынау екінші қосылғышымыз 23-ке тең, қосының мәні 98. Бірінші не істейміз? Бізде белгісіз ол бірінші қосылғыш, оны жақшаның ішін полностью жазып қоямыз.
98 жазамыз да, мына екінші қосылғышты азайту қып өткіземіз теңдіктің жағына. 98-ден 23-ті азайтса 75 шығады. Енді бізде не белгісіз мына жерде? Азайтқыш белгісіз. Ал азайтқышты табу үшін азайтқыштан азайтамыз азайтқышының мәнін. Сонда 434 шықты. Екісінің орнына мәнін қойып, тексерген кезде теңдіктің екі жағында бірдей шықты. Мен мына жерде өттім. Немесе жақша қаласылай мына жерден. Екінші теңдеу 2002 қосу x көбейту 5 тең болады 46022. Бұл жерде балалар, мынау бірінші қосылғыш, x көбейту 5 ол екінші қосылғыш. Осы екінші қосылғышты жазып қоямын, себебі ол белгісіз компонент бар, иә, ішінде тең болады 46022-ден азайтамыз мына бірінші қосылғышты. Ол кезде 44020 шығады. Енді қараңыздар, қарапайым теңдеу шықты, иә. Екі көбейткіш, бір көбейткіш белгісіз, оны табу үшін көбейтінің мәнін бөлеміз екінші белгілі көбейткішке. Мына 8804 шықты. Орнына қойып, әдеттегі тексерген кезде теңдікті екі жағы тең болды. Сонымен жауап 8804. Үшінші теңдеуде x қосу 52, бөлу 7, тең 700. Бұл жерде бөлінгіш белгісіз. Бөлінгішіміз 7-ге тең, бөлінгінің мәні 700. Бұндай жағдайда не істейміз? Бөлінгішті жазып қоямыз, яғни x қосу 52-ні тең. Бөлгіштің мәнін, бөлінгінің мәнін көбейтеміз мына бөлгішке. 700 пен 7-ні көбейткен кезде 4900 шығады. Ары қарай қарапайым теңдеу екі қосылғыш, соның біреуі белгісіз. Ол үшін 4900-ны азайтамыз, 52-ні 4848 шықты. Орнына қойып тексерген кезде теңдіктің екі жағы дұрыс болды. Келесі 34000 қосу x көбейту 1000 тең 76000. Бұл жерде екінші қосылғыштың ішінде белгісіз компонент бар. 34-тің бірінші қосылғыш, x көбейту 1000, екінші қосылғыш. Ары қарай, екінші қосылғыш жазып қоямыз, x көбейту 1000-ді тең, 76-тың азайтамыз, 34-тің 42000 қалады. Ары қарай, бізде қарапайым теңдеу, бір көбейткіш белгісіз, ондай жағдайда 42000-ді бөлеміз 1000-ға. 3-0 мен 3-0 қысқарып, жойылып кетеді, 42-ні 1-ге бөлеміз, 42 қалады. X-тің орнына қоямыз, 42-ні, 42 мен 1000-ді көбейтеміз, сосын 34000-ға қосамыз. Бұл кезде 76000 шығады. Теңдіктің жағы 76000-ға тең. Сондықтан екінші жағда тең дейміз, жауап 42. Бесінші тапсырма теңдеулерді шеш. Бұл төрт теңдеуді осылай шығарып, тексеріп қойдым, өздерің шығарған есептермен салыстырып, тексеріп көріңдер балалар. Ал түсіндірмесі алдындағы төртінші есеп сияқты. Алтыншы тапсырма калькулятордың көмегімен есепте тексер дейді. Енді сендерді калькулятормен қолдану үшін мына жерде азайтып, сосын оны қосумен тексереміз. Мына жерде азайтып неше шығады соны жазып қойдым. Өздерің шығарған есептермен салыстырып тексеріп көрсеңдер болады. Жетінші тапсырма сызба бойынша есеп құрастыр, оны теңдеу құрып шығар дейді. Сызбада қарап отырсақ, екі мотоциклшыны көреміз. Біреуінің жылдамдығы 45, екіншісінікі 30 км/сағат. Ал екеуінің ара қашықтығы 60 км болған екен. Екеуі бір бағытқа қарай жолға шығады. Олар қанша уақыттан кейін кездеседі, біз соны табамыз. Сондықтан балалар, әне, бірінші мотоциклдің жылдамдығы көбірек, 45, ал екіншісінікі 30. Бұл әрине қандай да бір уақыт өткен кезде қуып жетіп алады. Сол уақытты біз табу керекпіз. Бұл қуып жету қозғалысына арналған есеп. Осы формуланы басшылыққа ала отырып, теңдеуімізді құрамыз. S деп соңына жаздым, оны алдына жазса да болады, еш нәрсе өзгермейді. Теңдіктің оң жағы сол жағына, сол жағы оң жағына жазылса ештеңе өзгермейді. Сонымен кеттік, V1 деген бізде 45, V2 деген 30. Және 45-тен 30-ды азайтып, біз жақындау жылдамдығын табамыз. Көбейту T, T деген бізде белгісіз, сондықтан оны X деп жазамыз. Тең S-қа, S бізде 60. Сонымен 45-тен 30-ды алсақ 15, 15 X тең 60. Бұл жерде бір көбейткіш белгісіз, X тең 60-ды 15-ке бөлеміз, тең 4 сағат шықты. Сонымен олар 4 сағаттан кездеседі екен. Орнына қойып, теңдеу тексерген кезде теңдіктің екі жағы да тең болды. Сонымен жауабы бірінші мотоциклшы, екінші мотоциклшыны 4 сағатта қуып жетеді. Сегізінші тапсырма салыстыр. Бұл салыстырулар балалар көбіне есептемей ақ салыстырылатын есептер. Бірінші есепте 258 көбейту а және 258 көбейту жақын ішіне а қосу бір дейді. Егер аға көбейту 258, мысалы қарамаймыз. Сол аға
аға көбейтілгенде көп сан шығады ма? Жоқ, аға бірді қосқан кезде көп сан шығады. Мысалы, аны біз екі деп алатын болсақ, екі жүз елу сегізді екіге көбейткенде көп сан шығады ма? Немесе екіге бірді қоссаңыз, үш, екі жүз елу сегізді үшке көбейткенде көп сан шығады ма? Әрине, а қосу бір, е көбейткен көп сан шығады. Ал келесі 128-ді 5-ке көбейтеміз, 128 көбейтеміз 4-ке, және қосамыз 128-ді. Бұл деген сөз 128, мына жерде 4 рет, тағы да 1 рет 128-ді 5 128 болып тұр мына жерде. Мына жерде 128 көбейтеміз 5, екеуі де 5-ке көбейтіліп тұр былайша айтқанда. Сонымен бұлар тең болады. 471-ді көбейтеміз 9-ға, 471-ді көбейтеміз 10-ға. Мына 471 санамағанның өзінде қосылған. Мынау көп болып тұр, 471 9-ға көбейткен. Мен 471-ді 10-ға көбейткен көп. Сондықтан бұл 471-ді қоспасақ та көп артық болады. Ал 471-ді қоссақ тіпті артық болады. Ары қарай 582002-ні бөлеміз 2-ге, 58202-ні бөлеміз 2-ге. Енді қараңыздар, екеуі де 2-ге бөлініп тұр. Значит, біз мына бөлінгішті қараймыз. 582000 көп пе, 58000 көп пе? Әрине, 582000 көп. Сонымен 582002 бөлінген 2 өрнегі үлкен болады. 5-ті көбейтеміз 20, 100 шығады, 99-ды 1-ді алсақ 98 қалады. Яғни 198-ден үлкен. Мына жерде 4-ке көбейтеміз 0, 0 болып кетеді, сонда тек қана 589-ға теңдіктің сол жағында. Ал оң жағында мынау 0 болды, тек қана 4 қалады. Сонда 589 мен 4-ті салыстырып тұрмыз. 589 4-тен үлкен. Ары қарай 800 мыңнан азайтамыз 1-ді, 499-999 қалады. Ал мына жерде 1-ді қосамыз, 800 мың шығады. 800 мың үлкен. 25 мың 4-ті бөлеміз 3-ке, 1 миллион 250 мың 40-ты бөлеміз 30-ға. Бұл жерде 2 нөлдер қысқарады да, қайтадан 25 мың 4 қалып тұр. Ал бөлгішіміз 3 болып тұр, тура мынау сияқты өрнек. Сонда екеуі тең. 9-шы тапсырма, сызба бойынша өрнек құр және ондағы амалдардың орындалу ретін белгіле. Мына жерде көппен жазылғанды жақшаға аламыз. 27-ді бөлу 3, бөлу, содан шыққан санды 50-ге бөлеміз. Яғни бөлеміз 50, қосу 2400 көбейтеміз 4-ке, азайту. Енді мына жақшаның ішін аламыз. Көппен тұрғанда 32500 бөлу 5, сол шыққан санды бөлеміз 2-ге тең. Орындалу ретін анықтайық. Бірінші жақшаны орындаймыз, оның сыртында бөлеміз. Мына жақшаны, үшінші мына жақшаны орындаймыз, бөлеміз. Сосын 2404-ке көбейтеміз 5-ші амал. Одан 6-шы амал қоссамыз, 7-ші амал азайтамыз. Міне барлығы баған түрінде орындалып көрсетілді. Жауабы 6531 шықты. Оныншы тапсырма талдай отырып шығар деді. Тараздың бір табақшасына 5 бірдей шар және 3 бірдей текше салынған. Екінші табақшасында осындай 4 шар мен дәл сондай 4 текше бар. Таразы теңесіп тұр. Қайсысы жеңіл, шар ма, текше ме? Ал көрейік. Бірінші балалар, қарайық. Та, 3 шарды, мына жерде 4, ой, 3 текше тұр, мына жерде 4 текше тұр. Мына 3-ін сызып тастайын. Мына жақтан да 3-ін сызып тастайын. Одан еш нәрсе өзгермейді. Мына жақтан да 3 текшені алып тастадым, мына жақтан да 3 текшені алып тастадым. Ештеңке өзгермейді. Тура сол сияқты шармен жасайын. Мына жақта 4 шар ма, оны алып тастайын. Мына жақтан да 4 шарды алып тастайын. Сонда не қалды қарайық? Бір шар қалыпты және бір текше қалған. Сонымен бұл нені білдіреді? Бір шар тең бір текшеге деген сөз. Теңдіктің екі жағында тең болып тұр екені. Сонымен жауабын жазамыз. Екеуі тең. Немесе екеуінің салмағы тең. Екеуі тең болады. 11-ші есеп. Сол жақ бөлгендегі амалдардың орындалу ретін белгілі теңдеулерді шеш дейді. Бірінші теңдеу 390 қосу 4900 бөлінген К тең 460. Бұл теңдеуді үшін, шешу үшін 4900 бөлі К тең 460-ға азайтамыз 390-ды. Бұл балалар бізде екі қосынды. Бірінші қосынымыз 390, екінші қосылғышымыз 4900 бөлінген К. Егер бізде бір қосылғыш белгісіз болса, яғни 4900 бөлінген К, К бізде белгісіз, сондықтан бұл қосылғыш та белгісіз болып тұр. Тең істейміз, қосынның мәнін азайтамыз белгілі қосылғышты. 460-ға 390-ды алсақ 70 шығады. Енді қарапайым теңдеу болып тұр мына жерде. Мына жерде бөлгіш, бөлгіш, бөлінің мәні. Не белгісіз? Бөлгіш белгісіз. Бөлгіш белгісіз жағдайда не істейміз? Бөлінгішті бөлеміз бөлінің мәніне. Сонда 70 шықты. Орында қойып тексерген кезде теңдіктің екі жағы тең болды. Екінші есепте тура осылай шығады. 230 көбейту А, бұл бізде бірінші қосылғыш, 42-ші қосылғыш. Тең
10 мыңды бөлеміз 20-ға, тең 500 шығады. Ары қарай не істейміз? 40-ты азайтып, теңдікті оң жағына өткіземіз. 500-ден 40 алсақ 460. Қарапайым теңдеу шықты. Бір көбейткіш белгісіз, ол үшін көбейтінің мәнін бөлеміз екінші белгілі көбейткішке. 360-230-ға бөлсек 2 шығады. Сонымен орнына қойып тексерсек, теңдіктің екі жағы тең болды. Жауап А тең 2, немесе теңдеудің түбірі 2-ге тең. Осымен 11-ші сабақ аяқталды, жалпы сабағымыз аяқталды, 134-ші сабақ. Сау болыңдар, балалар!